Котел. Бұл біздің үйректер. Астын былшытты. Мынау міне менің тауықтарым, яғни айтқанда балапандарым. Бұйырса, Алла қаласа, өседі бұлар да. Бұлар 8-9 күндік, 7-8 күндік, 8-9 күндік. Мінекей, кормушка бұл. Міне, кормушка. Десеңші. Міне, үркіп тұр жалпы. Міне, шықма, шықма десең, енді қатты үркімейді. Енді ұйқысы келіп тұрғандар, үркімейді. Мынау міне суы, мынау стартный комбикорм. Мінекей, міне, старт. Мынау бір ай, бұйырса, осы біткенше, мынау зат қой, міне, біткенше беремін. Сосын үйреніп, осы біткесін, мен старт біткесін осындай атын білесіз өзіңіз. Ой, ашылмай тұрсын, қолым тайғанап барады. Осындай рост жем беремін. Керемет екі, бұда да кальций бар, керемет. Мінекей, осы рост жемін бермейміз әзірге. Сосын алдында бір осыны бағатын адам айтқан маған, бір адам айтқан енді: тек таңертең кешке саласыңдар, болмаса өліп қалады дейді. Сосын таңертең кешке бағып жатырмыз бұларды, беріп жатырмыз. Міне, керемет. Иншалла, бұйырса, мына жерге қонақтар жасап қоямын, бірақ секіріп кетуі мүмкін, сондай жасап қоямын. Екеуінің ортасын осылай бөліп қойғанбыз. Бұйырса, мына артта бір кустинский немесе доминант или доминант. Мынау неге түсіп жатыр десеңіздер, шашты, өйткені ол өздері тазаланып сөйтіп, мына бәрінікі түскен. Сөйтіп мен сол қиындықтан шықтым да, қиындықтан шықтым. Міне, қолым шұқиды. Тек осы екеуі ғана. Осы қиындықтан шықтым мен де. Сосын қиындықтан шыққасын бәрінікі де өсіп кетті. Мынанікі де бұйырса, өседі, Алла қаласа, иншалла. Оларды осындай тауықтың балапанын ауыстырамын да, осы ортаны ашып жіберемін. Болды, сосын мынаны ортаға қарай қоямын. Соны бір тоғыз балапан ауыстырамын, тоғызы или болмаса жеті, сегіз теңгеден түссе, 10, 11-іне ауыстырып аламын. Не, достарым, не, осымен кішігірім бір. Жақында 40 тауық ойнап тұрмын, 40 тауық ойнап тұр едім, бірақ ол 40 тауықтарды ұрыстырып кеткен екен. Сол себептен оны алған жоқпын. Осының қасына алайын деп едім да, қасына емес енді, несіне алайын деп едім. Сол міне, бұда үлкен банка тұр. Бұларға мен кебек беріп жатырмын қазір. Қойшы, қойшы. Ертең ауыстырамын. Осылай, достар. Стартный комбикорм таңертең кешке беріп жатырмын бұларға, таңертең кешке, бірақ бұларға кебек беремін мен. Осы аға шаруашылық. Осы, сау болыңыз.